Біздің қазекеңдер басына үскен кезде былай айтады. Енді Алланың жазғанын көреміз. Алланың жазғанын көреміз енді. Не болса да Алланың басқа салғанын көреміз енді. Енді пешенемізге жазған болады. Не де болса Алла не бұйырады сол болады. Енді шешсе бір Алла шешеді дейді ғой. Қара, не айтып жатыр ол? Бәрін Алла шешеді деп тұр ғой. Енді ойлайсың ғой қазір барып намаз оқитындар деп. Жоқ, түплейін киіп алады да әкімнің алдына, прокурордың алдына, бандиттің алдына, жындының алдына, ақшасы бардың алдына, жердегі мақұлықтардан кете іздеп көмек сұрай бастайды. Бірақ өзі айтып тұр, Құдай шешеді депсе, дәрет алда 2 ракат намаз оқыды, Құдай шешіп берші деп сұрамайды бірақ. Шешетін Құдайға қолын жаймайды. Ана бермейтін әкімнің алдынан шықпай жүреміз да, құдай кетсе. Солаймыз ғой біз. Ал қараңызшы, намаз. Пайғамбар айтып отыр ғой, намаздан кейін жасаған дұға қайтарылмайды, жігіттер.